1 минутта менімен бірге жүрек аускультациясын үйрен. Ол үшін каналға тіркеліп, осы видеоны медик досыңа жіберуді ұмытпа. Жүрек аускультациясының ең тиімді әдісі мальта арқылы есе сақтаймыз. Ең бірінші М бізде митральный клапан, А аорталық клапан, Л легочный, яғни өкпелік клапан, Т трикуспидальный, яғни үш жармалы клапан, және де А аортаның қосымша тыңдау нүктесі. Енді осы нүктелердің орналасу орнына келетін болсақ, ең бірінші митральный клапан. Ол бізде жүрекші түрткісіне, яғни бұған аортаның қысынан төстен солға қарай 5-ші қабырға арқылы сәйкес келеді. А аорталық клапан, ол бізде төстің оң жақ қырынан 2-ші қабырға арқылы сәйкес келеді. Ол қалай бізде бұғананың астында 1-ші қабырға жатады, одан кейінгі 2-ші қабырға аралық аорталық клапанның орны болып табылады. Оған симметриялы бағытта, яғни қарама-қарсы жағынан төстің сол жақ 2-ші қабырға аралықта өкпелік клапан анықтаймыз. Және де 4-ші нүкте ол бізде Т трикуспидальный, яғни үш жармалы клапан. Ол бізде төстің семсер тәрізді өсіндісінің негізіне сәйкес келеді. Және де соңғы нүкте бізде аортаның қосымша тыңдау нүктесі. Ол бізде төстен солға қарай бұғана аортаның сызығынан 3-ші қабырға аралықта. Бұл нүктені автор бойынша кейде Боткин Эрб нүктесі деп те атайды. Енді осы жерде айтатын жағдай, көптеген студенттердің жіберетін қателігі ол бізде аорталық клапан мен өкпелік клапандардың орналасу орнын шатастыруы. Ол қалай? Ол бізде жүректен шыққан аорта мен өкпелік сабау бір-бірімен қиылысуына байланысты. Сәйкесінше аорталық клапан төстің оң жақ қырына, ал өкпелік клапан төстің сәйкесінше сол жақ қырына сәйкес келеді.